Принтер этикетка аркылуу этикетка чыгаруунун эки жолу бар. Биринчиси ол номенклатура аркылуу. Товары номенклатура деген жерге киремиз. Керекти товарды осы поискка жазып издеп тауып алабыз. Сосын мына жакта печать деген кнопканы бассак болот. Немесе мына галочка коюп печать дегенди басып этикетка деген таңдайсыз. Сосын мына жерде печать басасыз. Печать басқаннан кейін егер мына принтер сіздің компьютеріңізге орнатылған болса, бұл жерде ол автоматически шығады X принтер деп. Немесе басқа модель. Осылай шыққаннан кейін печать десеңіз, уже принтерден осы этикетка шығады. Егер де сізде қағаздың размері басқа болса, былай ауыстырсаңыз болады. Әріптерді размер шрифтті ауыстыруға болады. Сосын мына жерде дата и прежняя цена дегенді шығаруға болады. Прежняя цена деген ол скидка болатын болса, сіз мына жаққа бұрынғы бағаны жазып қойсаңыз болады осы. Екінші жолы ол приемка арқылы. Мысалға сіз приемка жасап жатып, осы этикеткаларды шығаруға болады. Мысалға мен кез келген приемканы ашамыз. Осы товарға этикетка шығаратын болсақ, егер сізде мышка болса, мышканы оң жақ кнопкасын басасыз. Егер де сенсорный экран болса, осы пустой жерге басып тұрасыз. Осындай пустой жерге басып тұрсаңыз, печать этикетка деп шығады. Ары қарай сол осыған дейін қалай болды? Тура солай. Мысалы мына жерден осындай шаблонмен печать жасасаңыз болады. Немесе мына обычныймен. Қалай ыңғайлы.